Талдықорғанда ұлы жеңіс мерекесінің қарсаңында ардагерлерді ардақтай қатты жыл сайынғы дәстүрлі шара жалғасын тапты. Акция аясында Жасыл ел және Жас отан жастар ұйымының мүшелері соғыс ардагерлеріне нақты көмектерін көрсетті. Олар аулаларды абаттандыру, пәтердегі жөндеу жұмыстарын жүргізу сияқты істерде өзгелерге өнеге болып, тал-терек егуде де бастамашылдық танытты. Балабақша бүлдіршіндерінің қолымен жазылған құттықтау хаттары да өз иелерін тапты. Ерікті жастар Талдықорғандағы барлық 39 ардагердің үйінде болып сый-сияпат үлестірмек. Сонымен қатар 10 шақты соғыс ардагеріне қолдау көрсету де алдағы жоспарымызда бар, дейді белсенді жастар. Бұдан кейін біздің болашақтағы жас буында өкілдері осы ардагерлеріміз көре алама, оны бір құдай біледі. Біз өзіміз осы ардагерлерімізге көмектесіп жатқанымызды мақтан тұтамын. Ардагерлеріміз бізге осы бейбіт өмірді сыйлағандықтан және де қазіргі кезде заманымыз тиыш, Қазақстанда тұрақтылық жайлағандықтан осы тұрақтылық жайлағаны осы ардагерлеріміздің арқасы деп білемін.